Президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Жамбыл облысы бойынша филиалында мемқызметшілердің біліктілігін арттыру және оларды қайта даярлау қызметі белгілі жоспар аясында жүзеге асырылуда. Бұл туралы баспасөз брифингінде академияның Жамбыл облысы бойынша филиалының директоры мәлімдеді. Айта кетерлігі, әлемдік пандемия салдарынан былтырғы наурыздан бері барлық семинарлар мен курстар онлайн форматта ұйымдастырылып жатыр. Мемлекеттік қызметшілер интернет желісіне қосылған жеке компьютермен қамтылған жағдайда ғана мұндай шаралардың тыңдаушылары қатарына қабылданады. Алайда онлайн оқыту шалғай орналасқан елді мекендердегі мемлекеттік қызметшілерге біршама қиындықтар туғызған. Десе де дәрістер ойдағыдай өтіп, курстар мен семинарлардың тыңдаушыларын толық қамтыған. Ағымдағы жылдың 42 айынан бастап филиал дәстүрлі форматта оқытуды қайта жандандырды. 2021 жылдың алғашқы 9 айының сандық қорытындыларына тоқталар болсақ, қайта даярлаудан өткен мемлекеттік қызметшілердің саны 194 адамды құрайды. Оның ішінде орталық мемлекеттік органдарға қарасты мемлекеттік қызметшілер саны 28. Ал жергілікті атқарушы органдарға қарасты мемлекеттік қызметшілер саны 166-ны құрайды. Оның айтуынша, есепті кезеңде 728 мемлекеттік қызметші біліктіліктерін арттырған. Оның 268-і орталық органдарда қызмет атқаратын болса, 460-ы жергілікті атқарушы мекемелердің еңбеккерлері. Спикер 2021 жылғы сәуір маусым айларында президент әкімшілігінің тапсырмасымен академияның барлық филиалдарында жаңадан қабылданған әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің нормаларын үйрету бойынша оқытулар ұйымдастырылғанын жеткізді. Бұл шара Жамбыл облысында да өтіп, барлық жергілікті атқарушы орталық мемлекеттік органдардың бөлімшелерінің қызметкерлері тартылыпты. Нәтижесінде жергілікті атқарушы органдардан 2320, ал орталық мемлекеттік органдардың бөлімшелерінен 1596 қызметші 16 сағатты құрайтын оқуға қатысып, куәлік алған. Айгүл Пралиева, Ахтамберді Абытаев, Ернар Сатыбалды, 77 News.